Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев ұстаздар мерекесіне орай арнайы жиын өткізді. Лағатты жандардың білім беру саласының дамуына қосып отырған үлестері ерекше екенін атап өтті. Еңбегі ереулі бірқатар азаматтарды марапаттады. Ұстаз ұлы мамандық, өйткені ол шәкіртті оқыту арқылы адамды тәрбиелейді, тура жол сілтейді. Сондықтан да осы қызмет иелеріне деген құрмет ешқашан да төмендемейді. Ұстаз әрқашан ұстаз үйінде қала береді, себебі сіздердің рухани байлықтарыңыз, сіздердің білімдеріңіз ол әрқашан айналарыңызға қажетті, қоғамға керек. Сондықтан осы рухани байлықтарыңызды әрқашан бүкіл қоғамға, елге, халыққа тарата беріңіздер. Оңтүстіктегі мыңнан астам мектепте 638 мың оқушы білім алады. Білім биігіне ұмтылған сол өрендерге 70 мыңға жуық мұғалім дәріс береді. Ал ұлық мамандығы иелеріне сырттай дұрыс жол сілтеп тұратын тағы талай ардагер ұстаз бар. Бүгінгі марапатқа сондай жанашыр жандардың 9-ы қатысты. Барлығы да кезінде өз мамандықтардың мақтанышы болғандар. Кездесу кезінде олар да өз білгендерімен бөлісті. Бізге барлығы да жеткілікті. Барлық материалдық жағдай жасалып қойды десе, меткен кеше бізден 90 жылдар істеген адам біз, оны салыстыруға да келмейді ғой. Барлық мүмкіндік бар. Тек жаңағы адами фактор. Сол адами факторды қолға мақтап ұстай алсақ, біздің болашаққа деген ертеңді ұрпақты оқытумен тәрбиелеуде. Сондай-ақ кездесу кезінде облысымыздағы білімнің бүгінгі жайы да сөз болды. Онымен жиналғандарды облыстық білім басқармасының басшысы таныстырды. Ондағы келтірілген деректерге сүйенсек, өткен оқу жылы түстік оқушылар үшін табысты болған. Жалпы биылғы түрлі байқауларда, олимпиадалар мен ғылыми жобаларда облысымыздың 23862 оқушысы қатысып, оның 6673-ші жеңімпаз атанды. Жерде облыстық конкурсына қатысқан 20 оқушы 19 жоба бойынша 3 алтын, 5 күміс және 6 қола медалін алып, бірінші номинациямен келді. Бас аяғы бүгін облыс әкімінің қолынан 35 адам марапат алды. Олардың 9-ы білім саласының ардагері болса, қалғаны өткен оқу жылындағы ОБТ-да шәкірттері жоғары көрсеткішке қол жеткізген мектеп басшылары мен пән мұғалімдері. Мақсұт Жарылқасын, Батыр Оразбеков, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.